Хабар арнасының тілшілер әзірлеген жаңалықтар легімен таныс болыңыздар. Студияда Мөлдір Доспаева, Суырда аудармада Жанбота Сәрсенбаева. Елбасы қайта жасақталатын үкіметтің жаңа құрамына негізгі мақсат міндеттерді айқындап берді. Қазақстан стратегиялық ғылыми зерттеулер институты сарапшыларының пікірінше ең бірінші кезекте әлеуметтік және экономика саласын жандандырып, Қазақстан халқының әл-ауқатын арттыруға баса назар аудару керек. Табыс пен тұрмыс сапасын көтеру қажет, деді елбасы. Сондай-ақ өңдеу өнеркәсібін дамытуға және экономиканы әртараптандыруға күш салуға қажет екенін қадап айтты. Все эти яркие концепции. Президент экономиканы одан әрі дамыту үшін сөзсіз жаңа көзқарас, жаңаша іс басқаратын үкімет мүшелері қажет екенін айтып отыр. Өйткені базалық қажеттіліктер бұрынғыша қалып отыр. Ол ең алдымен экономиканы әртараптандыру, шикізаттың ықпалынан шығу және сондай-ақ әлемдік экономикаға тәуелділікті мейлінше азайту. Жаңа құрамдағы үкімет президент қойған міндеттерді жоғары деңгейге жеткізеді деген ойдамын. Биылдан бастап 12 айлық, яғни бір жастан асқан ірі қараның бәрі бруцеллезге қарсы тексерістен өткізіледі. Бұрындары бұл үрдістің тәртібі өзгеше болатын. Жаңа өзгерістер бүгін Сенатта таныстырылды. Қазақстанда қазір 7,5 миллион бас сиыр бар. Былтыр олардың вирус жұқтырған 52 мыңының көзі жойылған. Қазір аурудың 55 ошағы мамандардың жіті бақылауында. Аталмыш дерт әсіресе көктем айларында ерекше белең алады. Вид вакцины. Бір малдан ауру анықталса, шаруашылықтағы басқа жануарлар түгел тексерістен өткізіледі. Ал екпе жасау үшін 3-4 түрлі дәрі бар. Мал иесі оның қайсысын салғызатын өз таңдайды. Барлық күмәнді және расталған анализдерді қайта тексеру бюджет есебінен жүргізіледі. Еліміздің қарулы күштері жемқорлыққа қарсы жаңа әдісті қолға алды. Қорғаныс министрлігі 2 полиграф аппаратын сатып алған. Бұдан бұлай барлық әскери шенділердің қызметі өскен сайын полиграф арқылы тест тапсырады. Бір жылда 100-ге жуық сарбас осындай тексеруден өткен. Әскери полиция басқармасының мәліметінше олардың тек 60% ғана сыннан сүрінбеген. Мамандардың айтуынша детекторды алдау мүмкін емес. Қондырғыны алдау мүмкін емес. Жалпы бұның көрсеткіш пайыздығы 97-98%. Мөлшерімен 5-6 датчик, қосымша датчиктар бар, арнайы негізгі датчиктар бар. Дене тынысы, кеуде дене тынысы, қан қысымы, осын қолға, саусақтарға келетін бар. Халыққа қызмет көрсету орталығының жұмысы соңғы кезде батыс қазақстандықтардың көңілінен шықпай жүр. Өйткені мұнда ұзын сонар кезек жиілеп кеткен. Ел жұрттың әлеуметтік желдегі наразылығы бойынша арнайы тексеру жүргізген мемлекеттік қызмет істері департаменті орналған олқылықтардың бар екенін және оның себептерін анықтады. Оның біріншісі соңғы жылдары көрсетілетін қызмет түрлерінің артуы. Бүгінде емханаға тіркелу де, түрлі емдеу мекемелерінен анықтама алу да орталық арқылы жүзеге асады. Электронды санды қолтаңбалушылардың қатары да артып келеді. Екінші себеп – маман тапшылығы. Қазір облыста 69, қалада 45 орын бос тұр. Кадр тапшылығының мәселесін шешу бойынша арнайы жұмыстар жүргізілуде. Жаңағы жеке осы агенттіктер бар, жұмыспен қамту, соларға өтініш берілді. Сонымен қатар талаптарды оңайлатылды. Бұрын жаңа тек қана жоғары білім болса, қазір арнайы орта білім керек. Сонымен қатар жаңағы кәсіпкерлік тәжірибесі бұрын 3 жыл болса, қазір оны алып тастады. Қол астындағы қызметкерлеріне қол көтерген жекеменшік бөбекжай директорына айыппұл салынды. Ақтау қаласының мамандандырылған әкімшілік соты осы істі денсаулыққа қасақана жеңіл зиян келтіру деп танып, кінәлі тұлғаны 37.875 теңге төлеуге міндеттеді. Қаулы заңды күшіне енген жоқ. Естеріңізге сала кетсек, 15 ақпанда қызмет орнында басынан жараланған тәрбиеші туралы бейне түсірілім әлеуметтік желіге таралған еді. Зәбір көруші балаларға тамақтың неліктен аз берілетін басшыдан сұраған. Іскер әйел өз кезегінде жұдырық ала жүгіріп, оның басынан стақанмен ұрады. Директордың кінәсі сот сараптамасымен куәгерлердің жауабымен дәлелденді. Дау шыққан бөбекжай уақытша жұмысын тоқтатты.
Ақтөбеде жасыл ел студенттік жасақтарының жаңа фронт кеңсесі ашылды. Бұл маусымдық табыс көзін табам деушілер үшін жасалған жағдай. Айта кету керек, 2005 жылдан бері Ақтөбеде 50 мыңнан астам сарбаз жасыл ел қатарында болған. 10 мың тоннадан астам қоқыс шығарылып, 900 мыңға жуық тал терек егілді. Биыл студенттік жасақтарға 6 мыңға жуық азаматты тарту көзделген. Бұл мақсатта облыстық бюджеттен 300 миллион теңге бөлінді. Жергілікті студенттердің жасыл елге жақын болу үшін фронт кеңсе жергілікті университет жанынан ашылды. Болашақта мұндай бөлімшелер барлық оқу орындарында ұйымдастырылуы тиіс. Сәйкесінше құрылыс пен абаттандыру жұмыстарындағы сарбаздар саны да артады. Бізге бұл үлкен мүмкіндік, көмек. Біздің облыстық штабқа қазіргі таңда жастарымыз осы жерге келіп, әр оқу орын өздерінің студенттерін осы жерден қабылдап, құжаттарын осы жерден дайындап, біздің штабқа, облыстық штабқа алып келетін болады. Қазақстандық дәрігерлер Гарвардтың қоғамдық денсаулық сақтау мектебімен тәжірибе алмасты. Делегация өкілдері жекешілендірілген медицина орталығы мен онкологиялық ауруларды емдейтін клиникаларға барды. Ондағы қатерлі ісікті емдеуге жасанды интеллектті қолдану мүмкіндіктері жерлестеріміздің аса қызығушылығын туғызған. IBM компаниясы жасаған бұл жүйеге науқастың дерті мен емдеу әдістері туралы деректі жүктеуге болады. Ал қазақстандықтар скринингке арналған мобильді қосымшаны көрсетті. Ол ауруданықтап, дер кезінде ем бастауды жеңілдетеді. Қазақстанда қабылданған онкологиялық аурулармен күрес бойынша кешенді жоспарда жаңа технологиялар енгізу қарастырылды. Делегация Министерства здравоохранения выехала. Денсаулық сақтау саласында басты үш міндетіміз бар. Бұл ең алдымен жекешелендірілген медицина, яғни әр науқасқа ағзасындағы ерекшеліктеріне сәйкес емін таңдау. Сондай-ақ бұл медицина саласын цифрландыру және үшінші ең өзекті мәселе онкологиялық аурулар болып тұр. Қазақстанның жүз жаңа есімі жобасының жеңімпазы Алмаз Ибрагимов репродуктолог маман. Еліміздегі көптеген жанұяларға көмек көрсетіп, күш жүгерін осы салаға салып жүрген Алмаз бұл күнде мыңдаған сәбилердің дүниеге келуіне себепші болды. Және еліміздегі орталықтандырылған орталықта жұмыс істейтін мамандар да жыл сайын шетелдерге конференциялар мен түрлі конкурстарға жіберіліп, біліктілігін арттырып отыратынын айтады. Бізге шетелден емделуге келетін кісілер де көп екен. Бұл дегеніміз репродуктология саласында еліміз айтарлықтай алға шыққанын көрсетеді. Қазіргі кезде 5 жанұяның бірі осындай мәселеге ұшырауы мүмкін екен, бедеулік мәселесіне. Сондықтан осы жолда зерттеністер жүргізіп, әрине мемлекет жағынан қолдаудың болғаны дұрыс деп есептеймін. Біздің елімізде де нәтижелік сондай жоғары, ең алдыңғы қатарлы мемлекеттердегімен бірдей. Жаханан бірер ақпар. Ақштың Лас-Вегас қаласы соңғы 80 жылдағы ең қалың қардың құрсауында қалды. Жол бойында ондаған апат орын алды. Өңірлерде электр сымдары істен шыққан. Төтенше жағдай қызметкерлері жергілікті тұрғындар мен туристерге автокөлікті қолданбауға кеңес беруде. Соңғы күндері Ақштың бірнеше штатында қар толассыз жауып, тұрғындарын әбден әбігерге салды. Кейбір өңірлерде 2000-нан астам әуе рейсі кейінге қалдырылған. 2020 жылы Токиода өтетін жазғы олимпиада ойындарының медальдары жарамсыз болып қалған ұялы телефон, планшет және өзге де электронды құрылғылардан жасалады. Оларды жинақтау мен қайта өңдеу 2017 жылы басталған. Әзірге алтын жүлделердің 90, күміс медальдардың 85, қолалардың 100%-ын әзірлеуге жететін металл жиналған. Медальдардың дизайны биыл жарияланады. Түркістан облысы Сарағаш ауданында дзюдо күресінен жасөспірімдер арасында ел чемпионаты өтіп жатыр. Жыр алыбы Жамбыл Жабаевтың 173 жылдығына орай басталған Бозгілемдегі балуандар бәсекесіне еліміздің бірнеше облысы мен Шымкент қаласынан 500-ден аса спортшы қатысуда. Дзюдоны жетік меңгергендер ішінде бұрындылар да бар. Жастар жылына орай өткізіліп отырған сайыста түрлі салмақ дәрежелеріне қарай белдескен жас балуандар екі күн бойына өзара мықтыны анықтайтын болады. Бұл турнирді өткізіп жатқан себебіміз ауылдағы жастар үлкен облыс деңгейдегі жарыстарды көріп, соның ішінден ел қорғайтын азаматтар біздің Қазақстанның туын биік жерде көтеретін чемпиондар шығуды қалаймыз. Түскі жаңалықтарымыз осымен тәмам. Ақпараттар легін арнамыздың сайтынан да көре аласыздар.